Assalamu alaikum kadirmende Müslüman bavurlar. Mineki yelimizge 25. kontinerde atayın dep turmuz. Bugün tükke mineki Hyundai Santa Fe, Kazakistan'a özü Palisade Santa Fe'ler jaksı getip jatır. Camry, Kia K7, Kia K8 kölükleri. Allah'a şükür, senin bir tapsırıs bergendeğiniz ülken rahmet. Jene Kazakistan'dan kazır köp degen Koreyadan kölük alışlar bolsun. Jalpa şetelden kölük alışlarga birinci Allah, ikinci Miram ağamızdan kömek tiyip jatır. O kisi Koreyaga kelgen 19-20'sına keldiniz de? 19 günü. Hoş geldiniz ağası. Yeni hoş gördük. Ya Koreyanın bizim jumısımızdı bu kisi özü közbün körüp barlığın aytatın jerde minuslarda aytıp plüslar bolsa da aytıp barlıqtarın bizge jardem berdi. Al енді. Жо, ал енді жұмыстарыңыз бір ойыңызды қысқа нұсқа айтайын. Жо, жұмыстарыңызға сәттілік. Бәрін көрейін деген, өйткені көп нәрседе қалай машина, қалай артылады, қалай басылады, құжат жағынан қандай құжаттар жасау керек, қандай мынаяқта құжаттардың бәрін дұрыстап, өтір нүктесіне дейін жасайтын моменттер бар. Соның бәрін өз көзіммен көріп, балаларға түсінбейтін жағдайларын түсіндіріп, өз көзіммен көрдім. Сеніммен тапсырыс беріңіздер. Бәрі әділ. Başlarınızda olsun da cana tuparlar jostu olsun. Jostu günde jolu da Allah tağlam nasip etsin. Jostlarına beri git versin. Amin. Ülke rahmetse, rahmet sizge. Yine demek ki Allah asa olsun kişiler ağalarımızın kültünün rastam hoşkası olsa Miram ağamı jasap beredi. Al bismillahirrahmanirrahim. Okey. Salim, komisamin de. Özümüzden ağamız endi kültü cüktey batır. Ал. Алейкум бисмиллахиррахманиррахим. Қазақстанға көліктер қалай артылады? Жұмыс барысы қалай болады? Соны мен өз көзіммен көргім келген. Шын мәнінде көрдім. Міне қасымызда бауырларымыз бар. Нұрлан, қалай машина басылып жатыр? Сырылмау үшін қандай жолдары бар? Соның бәрін өз көзіммен көрдім. Тамаша, сенімен тапсырыс бере беріңіздер, міне алдарыңызда Palisade, Lexus, Santa Fe және де KTM автокөліктері. Сеніммен тапсырыс беріңіздер. Әр қазағымызға жұғысты болсын көліктер. Жақсы күнде жолыққанша, міне қасымдағы бауырым Нұрланда бір-екі ауыз сөзі бар. Иә. Үлкен рахмет сізге. Қош келдіңіз дегенімізге, досыңыз екеуіңіз. Енді алғаса Кореяға бір келгеннен кейін барлықтары көзіме көрінгі жетпейді. Дұрыс айтасың, иә. Одан кейін, сіз енді өзіңіз біліп жүрсіз ғой. Қазақстанға Kia Hyundai компанияның көліктері көп деп келіп жатыр. Дубайдан да, Америкадан да және көршілес Грузия жан-жақтан машина келіп жатыр. Корея халқының көліктерінің бір артықшылығы оригинал ғой. Дұрыс, өзінің запчасы оригинал және болашақта ауыстырса да барлығы оригинал болып келеді. Кореядан кішігірім фильтр алынды запчас келсе де самолетпен дереу келеді бір апта 10 күннің ішінде. Одан кейін бұл жақта BMW, Mercedes көліктерінің Германиядан, Gelawagen-дер Австралиядан келеді. Ең кәріс халқы өздері бай мемлекет болғандықтан ең мықты комплектацияларды өздері тұтынады. Және өзіңіз білесіз, біздің услугамыз $600 қызмет ақымыз аламыз, көлікті барып көріп береміз, көліктің история қағаздары болады. Енді ондай нәрсе көп мемлекеттерде аз, бірақ Кореяда история қағазы және көліктің страховой компания қаншаша жұмсады, соның барлығын көріп, тексеріп және талшын нөмірінің құрылғысымен бір тексеріп, барлығын жібереміз. Жылы, пробегі, барлықтарын прозрачны, барлықтарын жібереміз. Және де мына басқа жаңағы Америкадан болсын, Дубайдан қазір тапсырыспен алып жатқандар бар. Ол жақтан мен енді өз көзіммен көріп отырмын. 98-80% машиналар соғылған болады. Ал енді бұл жақта да балалар көбінесе машинаның бәрі таза машина болып келеді. Ұрылмаған, соғылмаған. Әңгімемізді былай жалғастырайық. Бүкіл процесс қалай болғанын мен өз көзіммен көрейін, тамашалаймыз. Кеттік. Салмайды маңызша. Бағашын только мана тұраспен үстіге жай былай тарта салады да. Осы ғой, мынау ғой. Мына жер өзі осылай тапсыру керек та. Өйткені мына нәрсе көбісі байна тапа дегенде ана крылларды сырады. Сондай нәрсе осы ма өте несі дұрыс, мынау осы болсай болған дұрыс. Сосын мына қазір жүктеп жібереміз ғой. Түсіріп жатқан кезде қиындықтар туындап жатқан жоқ па?
Eğer tırnav jatsa... Körnesin ona, na, sıkılak bot, na, nazar uşu, muhtara, muhtara tırna da bayna. Ya, bularka, torres dvaynoy bolat da. Sosna, oğusa temir oylat. İmna, ek dümrük öde dürüst etti, dürüst. Öde dürüst. Az ek dümrük nasıl üstüne koyan. Sosna, aldığında... Bana dövülekte şeşpey, osu köyce zibirgen kezde koyup derdik. Ары бир козголгон келесе. Көгөлөк башта алдыга бир сат чыгып кетет экен да. Ия, ия, чыгып кеткенден кийин барып, мына жактарга батырларды сырып эстеген экен. Эми биз Казакстанда кандай болгон минустар болсун, сырбаган жерде болсун, барлыгын видео ақпараттарын барын осы кисеге алып келемиз. Булар өздөрү минустарды жөндөйдү. Андыркенде. Бир абагып, как-как сатады. Казыр жөндөй батыр. Ağızı kazır manda paraplar var mı? Aha. Bunlar özleri kezgeli maşına koyulup, esi çapsa çalık var mı o da? Haa. Cen almalı. Bunlar 1000-1000 doların arasında durur. 1000-1000 doların arasında durur. Aha. Şimdi bana size geçtim o. Sporkan'ın artışılığı 280 bıraktan kuşu var. Jene 8 üstü kuşu var. Haa. Kazakistan'daki Santa Fe, Sarenta'da 180 altın kuşu var. Salıstırgan kezde 100 altın kuşu tümün Kazakistan'da. Acepte bu. Және Ақсу көп келеді. Енді мына көп кезге ары бір айдағым қатасы бұл көшіп болмайды, бірақ сонда да кішкене алдыға айдап көрміз. Болды, болды. Кеттік. Бұл көліктер түсірген кезде Қазақстанда айдайтын едім. Енді Кореяда бюроды тамашалаңыздар. Көлік керемет. Ассаламу алейкум. Қазір процедурам бәрін қарап тексеріп отыр. Олар жүктемес бәрі. Шын мәнінде біз көп нәрсені білмейді екенбіз. Бізде российский сборка дейді, российский сборка дейді машиналарда. Олардың ат күші 170 аттың күші болса, бұл корейский сборкада 280 аттың күші және де коробка передач 80 ступка дейді. Ол демек өте күшті, объемы российскийге қарағанда 100 аттың күші артығырақ. Өте керемет машина. Енді Бретте бізде жынайыстар келген еді, тұр осында гелін вагендарды, осында пароктар болады. Как будто бұл заводской не сияқты көрінеді. Бретте керемет. Ал енді салонына келетін болсақ, кішкене российский сборкамен айырмашылығы өте көп. Бұл жерде дисплей деген электронный щит, және де мына кожа. Яғни көп нәрседе бізде сапалары өте бөлек, өте бөлек. Панорамный крыша болып келеді, артында және де семейместный, артында тағы да демек 7-ші орындықтары бар. Бұл қатысылы 220 вольт бар іштерінде. Үйде мысалы ноутбукты отбасымен әрбір айдайтын кісілер болса ноутбукты қолданады және мынау демалысқа жағажайға шығады ғой, сол кезде 220 вольтты қолдануға болады үйдегі. Керемет. Сосын енді бұлар кітап терезесін көріп, міне терезе көрдіңіз ба, алдында және артында терезе екі еселенген. Е, қалыңдығы. Яғни бұл көлікке бір кісі айтып жатыр, көлік аман есен жетті ғой. Мен көлікті әрбір көлікке обещание беріп жасататын дейді. Мынаған жасатуды қайыр жоқ деп жатыр да. Және міне жастықтары, қосымша аксессуарлары, дополнительный чехолдары машинаның былғанбауына, сырылмауына. Ал мінекі енді екінші көлігіміз жүктеліп жатыр. Енді Қазақстанда көп кісілер осы мокрый асфальт көлігіне қазір қызығып жатыр. Көліктерде енді қара түсті білесіз, оңтүстік жақта бізде шаң болып келеді ғой. Сол себепті осында мокрый асфальт көлігіне қызығып, осы ақ бағана белый жүр, сосын мокрый асфальт. Кейбір кісілер болды қара цветті көлік Астана қаласында көбінесе қарағанда санаға. Evet,
Al meneke karınızda Kariski zborkanın kurastırılımın amazatların balıkları original, taza kremet. Al meneke, al bismillah. Al, aman esen, kulüklerimiz jüktelü versin. Elimizde original kulüklerge de versin, kimdi bağada. Bizden hizmet ağımızdan 600 dolar edin de kevri kisler seni kremet, bırak şınmen 600 dolar. Өйткені біз қалесі мұт көлеміз. Елдер сияқты мың-мың жарым доллар қоспаймыз. Ал мінекі екінші көлігіміз осылай болды. Өйткені екі кроссоверді бір контейнерге сүйдіру үшін бұл кісілер осындай жолды жасайды. Енді одан кейінгі екі седан көлігі сияды. Аллаға шүкір, енді бұл көліктерді қараңыздар. Мына жақта мінекі троспен тартып тастады. Оңға соғу жылжымас үшін. Мынау былай тартып тұр, мінекі мына жақта мынау былай тартып тұр. Сонда екі жаққа көлік теңселмейді. Және үшінші болып Kia K7 көлігі. Олжас бауырымыздың көлігі. Sizlerge otbazlarınızga buyursun, iyiliklerinize mininizdir. Senin bir tapsırıs bergenlerinizge hülken rahmet. Şimdi Olcaz Boğarımızın kölügünü bir görsettik. Mineki, bet köçeği dostum. Mineki, salonu karanızdır. Kia K7 kölügü Kazakistan'dağı business class kölük termen tengeledi. Şimdi özleriniz kanda kölükke tengeserizdir. Komentlere yazar getinizdir. Safa deyin öte keremet, terize 2 eselengen, alınca altında abişim kaja satın kajı çok, taza 2020, Kongur salon, uzormen, Safa deyin karisi borga keremet, 360 gradus kamera, panorama, joğarcı alkantara barlığa keremet, öte jaksa. Neki? Barlık jatay var. Okey! Ham neki? Dümlüklerin 19 çerezmer, 245-40-19. Ал мінекей, бісіліме рахман рахим, жүктейміз. Енді Кореяда, ал мінекей, бісіліме рахман рахим. Ал мінекей, жүктеп жатыр. Ал мінекей, ортау істерді берекет берсін. Мінекей, көліктерді жүкті, астап келмейді, жақсылап, мұқтап жатыр. Ары бер, теңселмеуін әрекет жасап. Ағайын бауырлар, Аллаға шүкір көлігімізді жүктеп болдық. Бізге сенім беріп тапсырыс бергендеріңіз үлкен рахмет. Сенімдеріңізді ақтаймыз дейміз. Енді мен сіздерге бір нәрсе айтайын деген, ағайын бауырлар, түсіне қараңыздар. Мен біреулеріңіздің құрдастарыңызбын, біреулеріңіздің інілеріңізбін, біреулеріңіздің балаларыңызбен де жасты адамбыз. Осы сонау Кореядан Қазақстанға контейнер жіберу және көлік қарау барлықтан қазақша, прозрачный YouTube арна немесе Insta парақшамен жасап жатырмыз. Бірақ Қазақстанға осы контейнермен жіберу біз ойдағыдай кейде болмай қалады. Себебі контейнеріміздің осы жақтан кішкене уақыт кешігіп шығады және Қазақстанға енді кеменің уақыты болады, келіп кетеді. Бұл жақта да кішігірім нюанстар болып қалады. Кеме толып қалады, келесі кеме келу күтуік деген сияқты. Қытайға барғанда да сканерден өтеді. Және алтын көлге келгеннен кейін де алтын көлде де бір апта 10 күндей тұрып қалатын сәттер болды. Осылардың барлықтарын қолдан келгенше шешіп жатырмыз. Егер қолдарыңызға келсе, бізді сынамай, бізге жәрдем бергіздер дегіміз келеді. Байланыс нөмірлерді берсеңіздер, біз сол кісіге хабарласып, контейнерімізді бір 20 күннен бір айдың ішінде кіргізуге де өзіміз де тасып жатырмыз. Кейбір кісілер біздің услугамыздың 600 доллар екеніне сенбей жатыр. Бірақ сеніп жатқан кісілер де бар. Кейде ойлап қаламыз, услугамызды 1000 долларға немесе 1000 жан долларға көтеру керек па деп. Ағайын бауырлар, түсіне қараңыздар. Біз де бір қазақтың баласымыз. Кореядан 600 доллардан услугамыз, қызмет ақымыз және Қазақстанда офистарымыз бар. Барлығының ақшасы бір. Яғни мен өзім оларға өз бөлшегімді бөліп беремін. Ешкімді ренжітпеймін. Және көліктерді мен Кореяда өзім жүрмін. Өзім қарап, тексеріп жіберемін. Сол себепті де біз услугамыз арзан болғанымен қалестерімен өтіп кетеміз. Айына 20-30 машина жіберіп, әжептеуір
өзіміздің әрекетімізді жасап жатырмыз. Бізге сенімді тапсырыс бергендеріңізге үлкен рахмет. Келесі контейнерде тағы да видеоны жалғасып отыр және Мейрам ағамызбен тағы да видео обзорларды күтіңіздер. Жақсы, сау болыңыздар.